Оңтүстіктің ғана емес елдің назарын аудартқан южная дүңгіршегі қанша уақыттан бері балмұздақ сатып келгенін нақты ешкім білмейді. Тергеу анықтауы тиіс екен. Арнайы рұқсат қағазын алуды құп көрмеген кәсіпкерлік нысанның 25 өнімінің 24-інде салмонеллез анықталған. Жұмсақ балмұздақ қоспаларын дайындайтын орын талаптарға сай келмейтін тұрғын үйдің жеке бір ғимаратына дайындалады. Мына коммунизм елді мекенінде полиэтиленді ыстырмен тасымалданады. Одан бөлек барлық өнімдердің сапасы мен қауіпсіздігін растайтын құжаттары жоқ. Тек бір ғана құрғақ сүт өніміне мерзім өткен құжат ұсынылды. Балмұздақ қоспасы арнайы талаптарға сай рефрижераторы бар автокөлікпен емес өзінің жеке көлігімен тасымалданып келген. Коммунизмнан осы мына южная кафесіне. Барлығы 5 қызметкер, соның ішінде тек қана біреуінде ғана медициналық тексеру өткен туралы кітапшасы болған. Балмұздақтан ұшынғандардың хал жағдайын біліп, елге нақты мәлімет таратуда журналистерді шатастырғандар көп болды. Жұқпалы аурулар ауруханасының бас дәрігері берген науқастардың жалпы саны туралы ақпаратты жауаптылар күні бойы ресми растауға асықпады. Ал облыстың бас дәрігері талдаулар нәтижесін күттік деп ақталды. Санитарлық эпидемиялық қадағалау басқармасының қызметкерлерімен бірге қызмет етіп жатыр. Әр қайсының біз тек қана жаңа диагнозын қана қойып, емдеп қана қоймаймыз. Бұл кісілердің қызметкерлерімен бірге сол очакпен байланысты емес па? Осылардың барлығын анамызын жинайды, толықтырылады. Содан кейін барып шешілетін зат. Сіз ойламаңыз, ешкім жасырып жатқан жоқ. Айтпақшы, бүгінгі брифингте кәсіпкерлер палатасы да төбе көрсетті. Миллионға жуық тұрғыны бар Шымкентте 50-ден астам балмұздақ сататын орын тіркелген деген олар арнайы жұмыс тобын құрып, нақты іске көшіпті. Осы мәселе бойынша біз қазір өзімізде топ құрдық. Юристтермен бірге өзімізде экономистер бар. Сол топтарды мына мороженое сататын, қазіргі таңда мына басқа мына лаваш, дөнер, басқа нелер сататын кәсіпкерлерді бір түсіндіруіміз керек. Оларды оқытуымыз керек. Облыс көлемінде де Шымкентте де құймалы балмұздақ сататын кейбір дүңгіршектердің жабылуы туралы ақпарат шындыққа жанаспайды. Арнайы тексеру құқығы болмағандықтан жауаптылар алдын алу, түсіндіру жұмыстарымен ғана шектеліп отыр. Осы жағдай тіркелгеннен кейін біз барлық осындай балмұздақ жаңада тез бұзылатын осындай киоскілердің бәрімен жұмыстар жасап жатырмыз, анықтап жатырмыз. Оның кейін сол кәсіпкерлермен түсіндіру жұмыстарын облыс көлемінде атқарудамыз қазір. Ал кәсіпкерге қандай шара көрілетінін тергеп тексеру жұмыстары аяқталған соң ғана айқын болмақ. Әзірге белгілісі ұшынғандардың алды ауруханадан шыққан.